Dostlar, sizler sorağan maşınlarda kolumdan gelgençe sürüge hareket ettim dostlar. Video çıkarıp bizden, like basıp sizlerden bir dana like basıp videonu tamaşalayınız. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta shut them through the sewers. Dostlar, Lada Vista var iken bizim nöks maşın bazarda. Kaça jürgen bu? 56 jılı 18. 2018. Краска родной. Родной. Нешелик балон? 16. 16. Родной диск. Родной диск. Родной диск солай келет, я? Титаниевый. Балолар мягкий. Балолар мягкий. Так, алыстан бір көрсетіп жіберейік қана. Лада Виста, бензинде, я? Метан қойылмаған. Метан олма қойылмаған. Осы уақытқа дейін қойылмаған, я? Парктрониклеріміз бар. Родной парктроник. Родной парктроник, я круиз контроль, климат контроль, дворник для авто, фарлар авто, кишти выжжена, дворник для рамбля. Он уже оған нагрессив. Кадынгы корейский, баста шыққан корейский нелер, ласит дилер сонда ел. Жауын жауса өзі істейді. Кеш болғанда жанат. Бұлам сонда екен да онда ел. Арт қалабы ойым, алдың лабы ойым, подогрев бар. Алдыңғы бойым мұзға атып қаса, күнөкпен бас жүрсең, алдында мұзды еріп түседі. Так, салон бір көрсетіп жібереміз бе? Тухо, механика екен. Күш керек болады екен, енді мониторы. Жүрмай мүлі. Өзің родной рулі, круиз контроль, пульттер бәрі өзі. Бәрі өзі екен. 200 екен спидометр. Асып қойсам болды, үй жауады. Молодец. Қанша айтамыз енді оған? 120 миллион. Келісімді ол? Ауа. Келісімді. Қайырдың машина? Нөксіскі. Нөксіскі. Так, телефон номеріміз? 91. 91. 385. 385. 0999. 0999. Саудан сұлыз. Табыр Матиз машинамыз, Вест. Бұл 4 поршын. Жүрілгені қанша? 206 мұн. Рүлден қабар алым, рүлден. Зор. Вообще, әжайып. Родной несіме тұрған екен. Қанша жүрілген дедік ке? 206 мұн дедік ба? Краска бар ма? Задний криль де бар тек қана, метан бар. Қанша айтамыз оған? 53. 53 миллион айтылады, келісімді ғой. Телефон номері? 99. 579. 579. 06-07. 06-07. Қайырдың машина ол? Нексуске. Кобалт сұрағала кобалт машинасы 2000 неше? 2021 аяғы. 2021 аяғы. Қанша жүрілген? 14 мүн жүрілген. Метан дейдіскі де. Метан дейшелік? 90-лық. 90-лық метаны бар. Радной краскасы. Краскасы радной. Қанша айтамыз бұған? 152 айтылады. 152 айтылады.
Hayırın maşını? Nüksün maşını. Ha, telefon numarımız? 97'den 349 27. Aha, sağdan söz. Dostlar, Matiz sıralara, Matiz maşınası, Vist. Yılı neşe? 2015. Jürülgeni kança? 78 mı? Metanı var eken dostlar. İşi taptaza eken. Главный Кубақтан бір бит таза ұстап отырған Матизден көрмен. Кондиционер бар. Қайырлы машина? Нөксі. Нөксі. Краска бар ма машында? Есі. Бәрі родной. Бәрі родной, иә? 100% родной деп отырды. Достар, краска ешқандай еш нәрсе жоқ деп тұр. Зор. Кімге ұнаған болса, хабарласыңыз. Телефон номерін сұраймыз. Қанша айтамыз? 65 келісімді. Телефон номерлеріміз? 90. 095 35 75. Матиз сұрағаларға, Матиз машинасы 2011. Жүрілгені қанша дедік? 182 мың жүрілген. Краскі бар? Краскі бар. Аха. Үш поршын. Полюкс қой? Кондиционер. Кондиционері істейді? Бәрі істейді. Жазды кондиционер. Бензинде. Газды жүре береді. Бензинде газды жүре береді. Міне, осылар көріп тұрғанымыздай ғажайып. Байрағы не? Қанша айтамыз бұған? 42 айтылады. Келісімді. 42 айтылады келісімді деп отыр міне. Через спонсор договор. Мейірлерінде шамалы не бар екен. Көтерілді краскасы. Краска көтерілген жерлер бар екен, артында шамалы. Полирок сету керек, аха. Келісімді сен ада. Аха, телефон номеріңіз? 91. 91-ден 383 14 13 номеріне хабарласамыз, кімге ұнаған болса. Nexia 2 сұрағаларға, Nexia 2 машинасы 2011. Жүрілгенде 427 мың. Метаны бар. Метаны жетілік дедік, е? Паласада төмені боялған деді. Қоңыратты машинасы. 60 миллион айтылып отыр, келісіледі. Телефон номерлер? 99. 456. 30-27. Ха, саудан сұрсын. Сонс гибрид. Кобалт сұрағала, Кобалт машинасы 2021. 18 мың жүрілген екен. Титан ведискіде. Достар, бұл машинамызда ешқандай түртілген, ұялмаса петно деген жерлері жоқ. Қарылған жерлер де жоқ. Қазір сен аламыз, сұраймыз. Сен аз қанша бұны? 155. Бітетін жері 52. Автокредитке болады. Телефон номеріңіз? 91. 373. 27. 26. Саудан сөз. 27-20. Аха. Спарк сұрағаларға, Спарк машинасы 2019 жыл. Краскасы родной. Жүрілгені қанша? 137 мың чистый дейді. Аха. Метан бар ма? 4-ші поколение метаны бар. Механика, достар. Удар түртілген жерлері, петно, еш жерінде еш нәрсе жоқ. Бәрі зор, ажайып. Қанша айтамыз аға бұған? 100 айтылады. Келісімді ғой. Ауа. Қайырдың машина? Нөкістің машина, достар. 100. 19. Телефон номерлер? 91-ден. А. 91-ден. 7. 307. 08-06. 08-06. Джентра сұрағаларға, Джентра машинасы. 2000 неше? 2022. Жүрілгені қанша?
Avtomatlar oku dostlar. Yürülgen kança dedik? 1200 ye. 1200 yürülgen. Paket eken. Lüklerimiz var dostlar. Kayırdın maşını? Maşın kayaktı ki? Lüksü maşını ekemden. Metan var koya? Metan yok, benzinde. Benzinde ekemden maşın. Kaç aytamız bu an? 197 aytılı batırma. Telefon nomerli? 90? 727 99 33. Halal mı diye bazarda?